Қауіпсіздік және ең озық жоғары технологиялы әрі тиімді тәжірибелі. Бұл Хабар 24 телеарнасының хай-тек бағдарламасы. Армысыздар, студияда Рауан Мыңбаев. Бүгін жаңа музыкалық аспапты шолып, бойына ұшақ пен тік ұшақтың қасиетін біріктірген дрон туралы айтамыз. Жұп қанатты квадрокоптер. Әуе көліктерінің қасиетін бойына жинаған дрон таныстырылды. Музыкалық тақтаның беті нұр. Әуен жазатын студия үстел үстінде. Бойына екі құрылғының қасиетін біріктірген және пилотсыз басқарылады. Дельфт техникалық университетінде дронның жаңа үлгісі жасалды. Әуе көлігі дельфтокоптер деп аталады. Енді оның артықшылықтарына көз жүгіртейік. Кезінде ағалы інілі Райттар ұшатын аппараттар саласында төңкеріс жасаған еді. Тіпті ұшақты жобалау стандарттарын қалыптастырды. Ондаған жылдар өткен соң жұп қанатты ұшақтар келмеске кетеді. Бірақ тарихи көліктер қайта жаңғырғандай. Голландия инженерлері жұп қанатты және ортасында пропеллер бекітілген қозғалтқышы бар дрон құрастырды. Дронның дельфтокоптер аталатын жаңа үлгісі ағалы інілі Райттардың ұшағынан қарағанда әлдеқайда жетілдірілген. Аппарат Vertical Take-off and Landing принципі бойынша жасалған, яғни вертикалды ұшып, қона алады. Сағатына 100 шақырым жылдамдықпен жүреді. Қажет болған жағдайда ғана 90 градусқа бұрылып, тік ұшақ немесе квадрокоптер секілді тігінен қонып әуеге көтеріледі. Құрастырушылардың айтуынша, бұл қону алаңы болмаған жағдайда өте ыңғайлы. Аппарат өзге квадрокоптерлерді ұшу уақыты бойынша шаңғаптырды. Бір сағат әуеде қалықтау дельфтокоптер үшін түк емес. Бортындағы батарея сыйымдылығы 10000 миллиампер сағат екен. Бұл өте тиімді және жан-жақты жетілдірілген технология. Біз құрастырған аппарат бірқатар квадрокоптерден қарағанда әлдеқайда қуатты. Оны қанаттарын жұптастырғанымыздың да мәні бар. Алдымен желдің әсерін азайтып, аппаратты тұрақтандыру мақсатында осындай формада жасадық. Айтпақшы, дельфтокоптер бірден көзге түсті. Австралияда өткен UAV Medical Express Challenge аталатын медициналық техникалар жарысында дельфтокоптерді қатыстырған университет ұжымы ұшу шеберлігі сыйлығын алды. Бұл аппарат әуеде қалықтап жүріп, 30 шақырым жердегі жарақат алған адамға дәрі-дәрмек жеткізіп берген. Біздің аппарат әуеге 4 келі жүк көтере алады. Мысалы, қайық суға кетті делік. Жедел түрде құтқару жилеттерін жеткізуге болады. Немесе адам аяғы жетпейтін алыс аудандарға дәрі-дәрмек, медициналық жабдық жеткізіп беруге қауқарлы. Адамзаттың игілігі үшін осындай гибридті дрондар болашақта көптеп жасалуы тиіс дейді құрастырушылар. Музыкалық тақта оркестрдің орнын басады. Технология мен өнердің буданынан осындай өнертабыс пайда болған. Жаңа құрылғыны Roll компаниясы таныстырды. Құрастырушылардың айтуынша, үйдегі үстелді дыбыс жазатын студияға айналдыруға болады. Осыдан 3 жыл бұрын Roll компаниясы Seaboard аталатын музыкалық тақтаны таныстырған еді. Сол кезде девайс саксофон мен гитара секілді саңқылдап қоя беретін. Және тақтаның бетінде пианинодағыдай емес, түрлі әдіспен ойнауға болады. Жоба халықтың қызығушылығын тудырған болу керек. Seaboard-тың жетілдірілген үлгісі Blocks дүниеге келді. Жарықтандырылған блоктар бір қарағанда оңай басылады. Атап өту керек, егер адамның үрмелі аспаптарда ойнау тәжірибесі болса, кәсіби деңгейде әуен жазып шығуға болады. Blocks үш жеке блоктардан тұрады. Олар Lightpad блок, Live блок және Loop блок. Әрқайсысы смартфонмен синхронизацияланады. Blocks-тың бетінде ойнап көрген Grimes есімді музыкант аспаптарды жоғары бағалады. Бұл ең үздік мобильді дыбыс жазғыш станса деді. Менің апамның көңілінен шықты. Ешқандай музыкалық аспапта ойнай алмайтын ағама да ұнады. Blocks арқылы кәсіби әуен жазуға болады. Бәрінен бұрын оның қарапайымдылығы баурап алады. Бүгінгі айтарымыз осы. Хабар 24 арнасының хай-тек бағдарламасы жаңа технологиядан хабардар етеді. Және бізбен бөлісер жаңалығыңыз болса, хабар беріңіз. Келесі де кездескенше.